Назарбаев зияткерлік мектебі деген болды. Зияткер деген арсыз деген ғой. Мен осына жағалап жүріп, қағаз таратып, анау Алматыдағы бүкіл қана жазушылар баспасына дейін барып айттым. Айналай, ана тіліне дейін, соны редакторына дейін газеттерге барып, сендер зияткерлік деп жазбаңдар, ол арсыз деген сөз. Сөзді зерттесеңдерші, бұл деген масқара ғой мына. Ана елбасының өзіне, өз атасын арсыз деп айтқыздырып қойдыңдар деп мен осына талайына айттым. Мына Дулат Исабековтерге осының бәрін айтып шықтым да, Мұхтар Шахан зияткер деп айтуға болмайды, күресейік осымен деп. Сонымен 4-5 жыл деген кезде соның өзін әлде де айтады. Міне, қараш бірақ сөзін өзі. Жазылып тұр, зияткер деген жазылып тұрса, ол Назарбаев арсыз мектебі. Арсыздар мектебі. Міне, Құдай сонда Құранда айтқан, Құдай адастырғанды оны ешкім түзеуші емес деген. Міне. Көрдің бе? Сондай беріп қойды. Ертең осыған біздің ұрпақтарымыз күлетін болады. Сонда бүкіл қоғам тұрып бір сөздің ғана ұғымын түсінде алмайды. Зияткер деген арсыз деген сөз. Түбі қайда жатыр ол зияткер? Түбі деген бұрынғы біздің шақа айтылған келеді да? Зияткер. Иә, зияткердің арсыз деген сөз. Осындай сөздер туралы айтылып, қазір осы қанша айтқанмен жазушылар қоғам енді анау кім басты? Бұлар қалай түсініп жүр зияткерлік дегенді? Бұларды зияткер дегенді ол деген зиялы, керемет, ғылымды сондай ғылым мектебі. Зияткер деген ғылым мектебі деген ұғым деп отыр да. Сонда біз дейді сосын тағы зайырлы мемлекет құрамыз дейді. Сол туралы да соғыс болды. Зайырлы деген ол деген адамның ішкі нәрсесінде жатқан, сенің ішіңде тұрған құпия нәрсе ғой. Әр нәрсенің өзінің бір зайыры болады деген. Шәкәрім атамыз айтып кеткен, Кабусынамада жазылған, тұр ғой сендер соны неге айтасыңдар деп, мен қаншама жыл сондай сөздерді сіңіру үшін соғыстым мінекей. Қарашы? Неге айтасыңдар оны? Ол деген зайыр деген ол оған мемлекет тұрғанда ол мемлекет зайырлы бола алмайды ол деген деп. Бұны басқа ұғым керек деген, мен осындай. Енді қазір қарап отырсаң, анау халыққа танытыр ғой, Ақтөбелік Димашты, әншіні. Дұрыс қой енді, бұл ән айту өнер ғой бұл. Бірақ соны Құдайберген ұлы еді, соны Димаш Құдайберген деп, соны шешесі де бәрі соған отыр да, оны не істеп отыр? Оны енді ана қара нәсілге жалғап отыр. Нағыл деп жалғап отыр, қалай деп? Димаш Құдайберген деп, қан тілшілердің бәрі қай жерде? Құдайбергенов емес. Жоқ, Құдайберген дейді. Димаш Құдайберген дейді. Егер де мына қазіргі айтсаң, сен қызыңды Айгүл Айболат деп атайтын болсаң, ол сен нәсілін ажыратасың болды. Қызы деп қойдым. Айболат қызы болу керек. Сосын оп болды егер қосатын болсаң, ол оп, ек таңбалы оп, еп деген біздің баяғы анау ек таңбалы сақ дәуіріне жалғанымен байланысты. Ол орыстатық емес. Әкем атын қойғанмын, Ақбай деп. Болмайды сол. Енді Ақбаев деп өзгертесіз, сіздердің деген Ақбаев па, 18-ге толғанда өзгертем ба деген ойым. 18-ге емес, ертерек өзгерту керек. Осының өзі өйткені ол қана ататып сүйексіндірме дейді, ол сен қызың, кіріп жүрген оны, сен кім, тең кім дегенсе, Ақбай деп қарап тұрады да. Қыз балаға өзің атасының атын Ақбай деп атау деген ол деген тұрған арсыздық қой енді. Біз арсыздықты қолдан жасап отырмыз қазір. Осылардың бәрі ертең 5-10 жылдан кейін масқара, біз соған келеміз ғой, бәрі келтіреді Құдай. Ертең мінекей сен санал болғың келетін болса, сен бәрі сен оп, епті, сен қосуың керек болады. Өйткені Құдай не істейді? Құдай береді ғой санан. Құдай сенің қызыңа сана бермейді. Сен Ақбай деп жаздыра бер, оны сана бермейді Құдай. Сенің қызың кәдімгі жұрт сияқты өмір сүреді, бірақ саны жоқ. Ол ертең не? Бұны ғылым түрінде Алла тағала дәлелдеуге құдіретті. Өзім де ойланып қалдым, қалай болды? Бірақ енді бәрі істеп жатқансың істедім. Мен ол алдында сізді кездеспедім ғой мен. Қайдан білемін? Мені ойлан, бірақ менде күмән болды, қалай мен қызыма Ақбай деп, Ақбай Айдархан аты. Ата балам аты. Папа дейді да, мен атымды Ақбай деп айтады дейді көбі. Неге десем, мен фамилиям Ақбай ғой деп айтып түсіндіремін дейді да. Сол енді қараса, Ақбай деген жалғыз сенің әкең емес қой. Ақбай деген алқаш болуы мүмкін. Ақбай деген бір жын болуы мүмкін. Жынның аты мен. Ал енді сен Ақбай Ев деп қосатын болсаң, егер де Ақбаева болатын болса, ол кезде ол өзінен өзі өзің коды ғой ол. Генетикалық код болып шығады. А яғни Ақбай тегінен деген. Менің балдарым солай тұр, бірақ енді Айболат ұлы, Айболат қызы деп тұр. Сондықтан осы енді мен жаңағыны мысалға айтып отырмын ғой. Абзал Құспан деп жүрді да, қызын Түркияға апарды, бәрі неге өтіп кетті. Иманды болсын. Мен оны бір табалап отқан жоқпын. Бірақ айналып келгенде соның зияны тигені 100%. Өйткені ол ана әкесінің ана істегенін міне балаға осындай ескертті. Бұл ескерту енді жалғыз тек қана сол Абзалға емес, ол бәрімізге де.
ол Айболатқа да ескерді ол бәрінен. Сол сияқты отырып отырмын ғой, көп қарап тұрып мен арқылы өзгеріп отырған сияқты. Өткен көп хабарласады маған. Иә, езі қосын мысалы көп нәрсені маған ескертеді, мен айтқанмен мысалы қазір сол қоғам түсінбейді. Сәуле Әбілдин деген енді бір әйел бар ғой, жақсы, мына ақ жұмысты жүргізіп жүрді. Бір соған маған осыдан 4 жыл бұрын, 4 жыл ма, 5 жыл түсінде көрсетті. Ұлын баласын көрсетті қасындағы. Сосын мен өзім жаздым сол кезде. Сәуле, сенің балаңды маған көрсетіп отырмын, сен мынекіңді. Бір жағдай бар ғой деймін. Ол алтыда менімен ұрысты да, аптан оны блокқа қойды өзіген. Енді сонан кейін осы былтыр ма, баласы қайтыс болып кетті. Міне. Сонда оны маған 2 жыл бұрын ескерттің ғой алдында. Сосында осында қазір құлай ескертіп мені көрдім. Мына аян түс деген осы өзіміздің жерімізбен байланысты. Қазір мысалы Қытайдың қазақтары қазақ аяннан ажырақ қалған. Қаяжын әулем білген. Біздің жаңа айтып атқан ырымыз сол, сендер осы қазақ жеріндегі зираттау керек әулем білдерге. Сонан өткізу керек, сөйтіп сен қайттан тағдырларыңа жалғану керек десе, оған олар жоқ. Олар мына қытайлық түс аян көреді. Көбінесе дүниемен байланысты. Бар ғой, әр елдің өзінің бір сондай жері. Соған жалғанып кеткен, оларда қорқыныш бар, оларда басқа нәрсе бар. Сол сияқты біз 100 жерден қанша мені керемет деп, Түркияның өзінің мемлекетті көретін түс аян, Алла тағала солай шектеп қойған. Орыстың көретін өзінің, енді осы жердегі орыстардың көретін аян несі, ол қазақтың тағдырымен байланысты. Сондықтан қазір осы жердегі мейлі орысың болсын, кәрісің болсын, немісің болсын, олардың мына тағдырларында бізбен ұқсастық болады мінекей. Құсастық осындай бір, сондықтан олардың жүрегі осы қазақ жерде соғып тұрады. Өйткені жермен байланысты ғой. Сондықтан бізде қандай жағдайда болсын, біз мына жерімізді қадірлемей, сол жерімізге өзіміз еңбек сіңірмей, біз қаламның ұшымен отырып алып, столдың үстінде отырып алып, маған мұнайдан маған ақша тиіселі, мынау дегенмен біз өз тағдырымызды өзіміз жоямыз. Біз сол тағдырымызды жоймас үшін біз сол жерге өзіміз қызмет ете білуіміз керек. Қазір анау жас балдар өздері бәрі қана ұлтшыл, жершіл, бірақ сол ұлт үшін, жер үшін не істеді өздері? Түк те істеген жоқ қой. Ал қанша дегенмен, мына еңбек еткен, жерге әйтеуір халыққа әйтеуір өзі өнім жасаған, маңдай терін төккен, мейлі ол намаз оқысын, оқымасын, мейлі мына оның шашының ағын қадірлеу керек. Қазір осындай жағдай бізде мына қияметтің үлкен бір соғыс басталып кетті, жастар өздерін өздерінің тағдырларын жойып жатыр мінекей. Ол неден байланысты? Оның мінезден байланысты. Мінез тағдырды да жояды, мінез жанды да жояды. Сол сияқты тағдыр дұрысталмаса, сенің жаның да өспейді, сенің мінезің де дұрысталмайды. Бір-біріне байланысты. Сол сияқты егерде Алла тағала жанға егерде қуат бермейтін болса, сенің тағдырың да мінезің де бәрі жетімсіз болады. Осы үш нәрсені енді білетін мақтымын. Енді мінез неден пайда болады? Мінез сенің жыныңмен байланысты. Мінекей. Мінез сенің жыныңмен байланысты. Жанға ол жынның қатысы жоқ. Ол қарама қарсылық, қайшылықта тұр. Осындай жағдайда енді қазір түр түске қарай егерде біз ауысатын болсақ, өзі тағы түсініксіз деп қояды да. Мысалы тағдырдың түсі қандай? Тағдыр қызыл. Қызыл тағдыр. Қызыл түспен байланысты. Міне қазір күн шыққан кезде әуелі тағдыр көрінеді. Бүгінгі күннің тағдыр көрінеді. Күн шығып жатқанда түс көрсеңіз. Иә, түс көрсең енді сол сонымен деген ол әртүрлі жағдай, ол өзінің тағдырына байланысты. Біреу күн шығып жатқанда көреді, біреу күн батарда көреді. Ол әркімнің өзінің бір тазалығына, рухани. Белгісіз ғой. Әсер етпейді. Ол Мұхаммед пайғамбардың түйенің үстінде көріп келе жатып түс көргенде. Айдалада, сахарада, түйенің үстінде кетеді, қалып кетеді, көреді. Ол әр адамның өзінің жандық ерекшелікті болады, өзінің бір сондай бір жібі болады. Сондықтан мына біз барлық нәрсені айламызда бір пәлен әуле осында айтып кеткен екенімізде, соның бәрін сол әулеге ұқсам дәл сондай болады дейді. Нақшбанди осындай болған екен, діннің бәрі енді болды, тек Нақшбанди боламыз деп, осының бәрі ақымақтық та. Өйткені Алла тағала жалғыздық жаратқанда, сендер алдыма жалғыз келесіңдер. Неге екі рет айтқан? Жалғыз көресің. Бір жалғыздығың сенің жаның жалғыздығы, бір жалғыздығың сенің мына кісілігің жалғыздығы міне. А жан мен кісі, ақ пен қара осы екеуі ғана Алла тағаланың алдына барады мінекей. Ал сен қара боп Алланың алдына бара алмайсың. Сенің жаның Алланың алдына барады, есебін береді де, сенің кісілігің ол дозақта қалып қояды. Қазіргі мінекей кісілік деген осы бүкіл мынау жан жануар бұл өзінің осылардың бәрі тұрған адамзаттың кісілігі.
Адамзаттың малдың, хайуандардың осы мінезінен адамзаттың кісілігін көруге болады. Міне, анау тұрған біздің кісілігіміз. Анау ит үріп тұрған біздің алты жанымыздың кісілігі тұрған. Алтау араз болса ауызда кетеді деген, тек аузымен ғана бәрін тындыратын ит қой. Міне, ол міне Алла Тағала осылай бізге көрсетіп қойған. Сондықтан бұған тереңірек үңілу керек, бұған тереңірек мән беру керек. Біз осы арқылы ғана біз өзіміздің жетемізді ашаламыз жетемізге. Жете болмай, саған Алла Тағала сана бермейді. Сананы Құдай береді. Біз сені саналы мемлекет құрамыз деген, Құдайсыз ол құрайда сынбайды. Саналы мемлекет ешқашанда құра алмаймыз. Ол үшін біз әлі жетелі болуымыз керек. Енді тағымнандай хабар келді. Жалпы, албасты деген ұғым бар. Бұл жынмен байланысты. Жынмен байланысты. Албасты ол жынның енді бұл бір теріс қарай жетілген түрі. Осы қазір шашын тықып-тып, тықырып алып тастап, қандай жүргендердің бәрі осылар албастылар. Қазір албастылар көбейіп кетті. Ертең ел билікті ауысар кезде албастылар көбейеді деп отыр. Албастылар деген бас терісі жабыспаған, олар тек қана дүниемен ойланатын, осы мына шетелдік неге негізделіп қалғандар, осылар қазір осында ел билікте мына білімді қауымдардың арасында албастылар көп. Тәнде, сенің тәніңде өзгеше бір артықтырып та тұр, мөрлер тұрады Алланың. Осылардың бәрін киіммен жасыруды міндет қылып қойған. Сондықтан дұрыс киіну керек болды. Киінгеннен кейін Құдай өзі біледі. Сенің қай нәрсеңді түзеуді. Оны Құдайға тапсыру керек та. Бәріміздің тұқымымызда, бәрімізде де бар, албастылық та бар, басқа да бар, тағдыр да болғаннан кейін кім өтпеді біздің ата-бабаларымыздың арасында? Батыр да болды, әулие де болды, басқасы да болды. Осылардың бәрін істеуіміз керек. Ең соңы осы заман келді қазір қиямет мезгілі. Осы 12 жылдың ішінде біз қалай да осыны түзеп үлгеруіміз керек. Осы 12 жылдың ішінде түзеп үлгерсек, біз енді келесі бір 700 жылға дейін өміріміздің ұрпағымызды жер бетінде қалдыратын қазақ ұлтына айналамыз нәсіл болып. Thank you.